Наурыз келіп қалды. Дегенмен солтүстікте күннің көзі әзір жіби қоймай. Жиі қар жауып, бұрқасын соғады. Арты көктайғақ тұман. Дегенмен түнеу күнгі аяздардың беті қайтқан. Қазір түнгі уақытта 15 күндіз 5 градус шамасында. Алдағы апталарда 15-25 градусқа дейін көтерілуі ықтимал. Жалпы наурыздың алғашқа 10 күндігінде солтүстік орталық және шығыстау температурасы күндіз 2-7 градус шамасында болмақ. Ал жайма шуақ күндер тек айдың 3-ші 10 күндігінде келеді. Оңтүстік-оңтүстік батыс өңірлерде жаңбыр, жылбысқа қар жауады. Ауа температурасы түнде 3-8 градус, күндіз плюс 10-18 градусқа дейін жылайды. Қазақстанның солтүстік облыстарында наурыз қыстың жалғасы болып табылады. Жекелеген күндері қыс мезгілінде суық ауа райы күтіледі. Қар жиі жауып, бұрқасын, көктайғақ пен тұман болжанады. Бұл күндері температура фоны төмен, түнде 15-25 градус аяз болады деп болжанады. Елдің солтүстік орталық және шығысында бірінші 10 күндікте ауа температурасының күндіз 2-7 жылыға дейін жоғарылауы болжанады.